құрметті оқушылар біз қазір байқау сынағы төрттен жетпіс бір варианты вариантты талдайтын боламыз бірінші тапсырмадан бастайық бізге берілген бірінші тапсырмада екі бүтін оннан алты көбейтіп есептеуіміз керек енді көбейтуді бастайық бірінші үш бүтін оннан төртті онға көбейтеміз яғни отыз төрт болады осы 34-ті екі ға оннан алтыға так көбейту бойынша ә, бұларды калькулятормен көбейте салайық және сіздердің қолдарыңызда калькулятор болады 34 төрт көбейтілген екі бүтін оннан алты яғни сексен сегіз бүтін оннан төртті береді енді төртке жетіні көбейтеміз жиырма сегіз оған үшті қосамыз отыз үш отыз үшті үшке бөлеміз он бір он бірді төртке көбейтеміз қырық төрт азайтатын болсақ қырық төрт бүтін оннан төрт яғни д варианты Ә, бұл есептің шешімі д варианты болды енді ары келесі есепті жалғастырайық келесі екінші тапсырма ә, бұл жерде бізде білуіміз керек нәрсе бұл жиырма ә, бір дегеніміз жеті мен үштің көбейтіндісі ал он дегеніміз жеті мен үштің қосындысы яғни бұл есептің шешімі түбір асты жеті азайтылған түбір асты үшке тең болады яғни бұл бізде ә, д варианты келесі есепті жалғастырайық келесі үшінші тапсырма шексіз периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдырыңыз деген тапсырма бұл жерде тиктокты еске алып өтейік тик деген бізде бір ә, формула бар бұл формула бойынша бірінші тиктоктың өзі толық жазылу керек осыдан ә, жақшаға дейінгі тик алынады және астына тән жақшан ішіндегілерден 9 келетін болса, мына жерден бізде 0-дер келеді екен. Дәл осы формуланы біз қолданып көрейік. Сон мен 0 бүттін 3 жақшан ішінде 51. Так, бірінші толық өзін жазамыз. 0, 351, азайтылған 03 бөлімінде 99 және 0. Мұл 29 қайдан келді, жақшан ішінде 29 бар. Ал мұна 0 қайдан келді, бұл 3-тен келді. Сонда бізде 348 бөлінген, 990 деген ә менге келді. Енді бұлардың барлығын алымында бөлімінде 6-ға ал, бөліп көрейік. 6-ға бөліп көрейік. 348-ді 6-ға бөлсек, бізде 58 мәні шықты. Ә 58 мәні шықты. 990-ды 6-ға бөлетін болсақ, бізде 165 мәні шықты. Яғни, бұл өрнектің мәні қай вариант екенін қазір төменнен қарайық яғни бұл бенде д варианты екен 158 бөлінген 165. Бұл есептің шешіміне д вариантын белгілеп қойық. Келесі тапсырма бұл бізде төртінші тапсырма. Теңдеуді шешіңіз деген тапсырма. Яғни бұл тапсырмада өте жеңіл тапсырмалардың бірі 2x плюс 5. 3-тен 1 дегеніміз 3-тің минус 1 дәрежесіне тең екенін білеміз, және соны қолданан отырып, негіздерін аптастаймыз, 2x плюс 5 бұл бізде минус 1-ге тең 2x тең минус 1 минус 5-ке тең 2x бұл бізде минус 6-ға тең яны x минус 3-ке тең болады яны бұл есептің шешімі минус 3-ке тең жалғас тұрамыз Келесі архметикалық прогрессияда 6-шы мүшесі өсіған тең болса, S11-ді табыңыз деген сұрақ келді. Жалпы S11 дегеніміз не? S11 дегеніміздің формуласын ашатын болсақ, яғни бұл ә, sn n нің формуласын ашатын болсақ, А1 ә, қосылған А-Н бөлінген 2 көбетілген N формуласын айтарымызге болады. Дәсел секілді S11-ді қоятын болсақ, а1 қосылған а6 бөлінген 2 көбейтілген 11 формуласын ә, қойымыз керек. Яғни о n 11 ғой, мында 11 қойымыз керек. Сонда s11 дегеніміз а1 A1 қосу А11-ді біз бұлай ашуымызға болады. А11 дегеніміз А1 қосылған 10-ды деп ашамыз. А1 қосылған 10-ды. Бөлінген 2 көбейтілген 11. Так осы жерде бізде екі а 1 пайда болды қосылған 10 ды бөлінген екі көбейтілген 11 пайда болды енді екіні жақшаны сыртына шығаратын болсақ а 1 қосылған 5-ді бөлінген екі көбейтілген 11 болды 2 мен екі қысқарды енді біздің мақсатымыз а 1 қосылған 5 д анықтауымыз керек оны анықтау үшін біз а ны әлі қолданбадық а алтының мәні не өзі а алты дегеніміз бұл а бір қосылған бес ді емес пе яғни бұл 15 бес бөлінген жиырма екіге тең ғой яғни а 6 ның мәні осыған тең сол кезде біз осыны орнына қоя саламыз а бір қосылған бес ді бұл бізде 15 бес бөлінген жиырма екіге тең біз оны 11 бірге көбейтеміз 11 бір мен жиырма екі он бірге қысқарады мұнда екі мұнда бір қалады он бесті бірге көбейтсек он бес оны екіге бөлсек жеті жарым яғни біздің есептің шешімі жеті жарымға тең так ә, келесі алтыншы ә, тапсырма егер синус екі альфа ә, болса онда синус квадрат альфа мәнін, мәнін табыңыз деген ә, мәселе есепке тоқталып өтейік ә, бұл жерде жалпы синус екі альфа үш бөлінген бес берілетін болса Үм, біз ә, бұл тригонометрия тақырыбы тригонометрия тақырыбына да ә, тоқталып өтсек ә, болады так бізде синус екі альфа берілген яғни екі альфа бұл үш бөлінген ә, беске тең айтылған пифагор бойынша мынаның төрт екенін анықтаймыз осы арқылы біз косинус екі альфаны анықтап аламыз косинус екі альфа бұл бізде төрт бөлінген бес яғни косинус дегеніміз яғни альфа екі альфаның іргелес жатқан іргелес деген жанында жатқан иә іргелес катетінің гипотенузаға қатынасы иә гипотенузаға қатынасы болып келеді так косинус екі альфаны таптық енді бізде мынандай формула бар косинус екі альфаның косинус екі альфа дегеніміз бұл бір азайтылған екі синус квадрат Альфа деген формулаға тең осы арқылы косинус екі альфаның орнына төрт бөлінген бесті қоямыз бір азайтылған екі синус квадрат альфа екі синус квадрат альфаны сол жаққа жібереміз бестен төртті оң жаққа жібереміз сонда екі синус квадрат альфа бір азайтылған бестен төрт болады екі синус квадрат альфа бұл бестен бір болады сонда синус квадрат альфа бір бөлінген он болады яғни мына екі мында өткен кезде ол бөліміне ә, жалпы мына процессті қайтадан түсіндіріп өте салайын екі синус квадрат так ә, бұл жерде маған маған керегі ақ иә екі синус квадрат альфа тең ә, бестен бір дегенді синус квадрат альфа тең бестен бір бөлінген екі деп аламыз екінің астында көрінбейтін бір бар сонда бізде бестен бір көбейту екіден бір болып өзгереді сонда оннан бір яғни бұл есептің шешімі с варианты болады екен так ә, келесі жетінші тапсырманы көрейік жалпы не туралы айтылған екен жетінші ә, тапсырма теңдеуді шешіңіз ә, бұл жерде ә, біздің бірінші мақсатымыз логарифмдерді бір біріне көбейтіп жеру. логарифм екі негізінде x, ол x плюс екіге көбейтіледі үш логарифмнен құтылу үшін екінің көбі ретінде жібереміз сонда x, x қосылған екі тең екінің кубына тең x квадрат қосылған екі икс тең сегіз x квадрат қосылған 2x минус 8 тен 0, қарама қарсы минус 2, мұна бізде минус 4 пен 2. Яғни, біздің шешімдеріміз минус 4 пен 2. Бірақ минус 4 деген жауапты алмаймыз, себебі бұны қойатын болсақ, мұна жерге келмейді. Сонықтан біз тек қана 2 деген шешімді аламыз. Тек қана жауабы в болады. Так, келесі тапсырманы жалғастырамыз номері 8-ші. Ә, пропорцияның ортаңғы мүшелерінің қосындысын табыңыз деген тапсырма ә, бұл жерде ә, пропорция арқылы бірінші иксті табып алуымыз керек яғни жүз дің сегіздің икс қа көбейтіндісі он алты көбейту екі жүз тең болады енді иксті ә, табу үшін он алтыны екі жүз елу алтыға көбейтіп жүз жиырма бөлуіміз керек ә, бұл жерде ә, 16 алты мен жүз бір бірімен қысқарып кетеді яғни 8-ге тен болады, мұнда 1 қалады. 256 ны 8-ге бөлетін болсақ, x-тің шешімі 32 ге тен болады. Енді біздің тапсырмамыз 16 бөлінген 32-тен 128 бөлінген 256-ға тен. Ортаңғы мүшелердің қосындысы деген 32-мен 128-ден қосындысы, яғни 160-қа тен болады. Шешімі V ға тен келесі номері тоғызыншы тапсырма теңдеуді шешіңіз ә, бұл тапсырмада ә, біз былай жасаймыз дискриминант арқылы шығарамыз яғни b бізде бір бүтін жүзден жиырма беске тең с бізде минус бір жарымға тең және а тең бірге тең ә, дискриминанттың формуласы бойынша b квадрат минус төрт асыға тең Яғни, 1 бүтін 125-тің квадраты, минус 4 көбейтілген, 1 көбейтілген, с минус 1 бүтін онынан так, 1 бүтін 125-тің квадраты бізде қаншаға қатен болады, соны анықтауымыз керек. Енді бұл және, сіздер калькуляторды қолдансаңыздар болады, аластарда калькулятормен көбейтеміз, 1.25, 1.25, и оған қосамыз, ә... Ә, бір бүтін мыңнан он мыңнан бес мың алты мұнда плюс болып кетеді себебі минус пен минус плюс береді және алты яғни алты бүтін елу алты жиырма беске енді бұл ненің ә, дәрежесі оны анықтау үшін біз түбір астына алатын боламыз түбір асты түбір асты бес ә, нүкте 56-25 бұл 0.75-тің дәрежесі екен Яғни бұл 0.75-тің ә, квадратына тен болады екен Но, ой бай 0 емес 6 ғой мұна ә так 7 жеті иә кешірім сұраймын мына жерде бізде жеті сонда бұл бізде екі нүкте жүзден жетпіс бестің квадратына тең болады екен енді ары қарай ә, есепті жалғастырамыз 1 бір 2 екіні табамыз так 1 бір 2 екіні біз мына жерден іздесек x бір x екі тең минус б минус бір бүтін жүзден бес плюс минус екі нүкте жүзден жетпіс бес бөлінген екі көбейтілген бір екі шешімі шығады бірінші шешімі минус бір бүтін жүз минус екі бүтін жүзден жиырма бөлінген екі яғни минус төрт бөлінген екі минус екіге тең келесі минус бір бүтін жүз қосылған екі бүтін жүзден жиырма бөлінген екі бұл жерде бір жарым береді бір жарымды екіге бөлсек 0 бүтін жүзден жетпіс беске тең яғни бұл есептің шешімі д ға тең болады Ә, және келесі тапсырманы қарастырайық номер 10. шексіз кемелік геометриялық прогрессияның қосындысы 123 ке тең бірінші мүшесі 41 ге тең олай болса прогрессияның еселегін табыңыз ә, бізде ә, s тең 123 берілген бірінші мүшесі 41 ге тең бізге еселік табуымыз керек Жалпы формула бойынша S тен B1 бөлінген 1 Q формуласын қолданамыз. Яны 123-тен B1 деп атқамыз 41, 1 Q. Ә, Мұнан астына көрім бір бар, ошы дейін. Ә, байша қысқарады дейін, үшке 3 үш мұнда 1 қалады, сонда бізде 3, ә, ә, 1 Q тен 1, 1 Q тен 1 бөлінген 3, Ә, сонда минус q тең үштен бір азайтылған бір минус q тең минус үштен екі q тең үштен екіге тең яғни біздің есептің шешімі а варианты болады яғни үштен екіге тең екен так ә, жақсы ары қарай он бірінші тапсырманы жалғастырайық ә, бұл тапсырмада түсінгенім бойынша мына жерде қысқаратын заттарды қысқартамыз он екі Астында астында екіні сыртқа шығарсақ үш x қосылған екі игрек қалады мында тоғызды шығаратын болсақ жақшаның ішінде үш x квадрат минус екі екі икс қалады астында үш үш минус екі игрек үш x плюс екі игректің формуласы емес па иә мынау бізде a квадрат минус b квадраттан формуласы ғой енді бұл жерде ә, мына жерден тағы да x шығаруға болады екен мына жерден 12 мен 2-ні қысқартамыз 6y бөлінген 3x қосылған 2y Мұнда 9 бен x-ті сыртқа шығарсақ 3x азайтылған 2y-ті береді асты 3x азайтылған 2y 3x қосылған 2y береді қысқарат қысқарат сонда бізде 6y қосылған 9x астында 3x қосылған 2y болады. Себебі уже бөлімдер бір болғандықтан алымдарын қосып жердік. Енді осы жерден 2-ні сыртқа шығарсақ, Ө, 2 y қосылған 3x, ол астындағы 3x қосылған 2y пен бір-бірімен бірде болғандықтан қысқарып кетеді. Сонда бұл есептің шешімі 2 деген Ө, мәнді береді екен. Так, келесі ә, номері 12-ші тапсырма. Ә, 27-ні бөлеміз 3-ті біраз Енді бұны иррационалтан құтылу үшін бізде 3-тің квадраты жетпейді. Яғни 3-тің квадратын алымына бөлімінде де жасаймыз. Сонда 27 3-ті біраз 9 асты 3-ке тең қысқарат қысқарат 9. Сонда біз несеп 9 дәрежелі 3 9 көбейтілген 3 дәрежелі 9, яғни А варианты болып келеді екен. Ә, келесі ә, қарастыратын тақырыбымыз, бұл бізде 13-ші тақырып, 13-ші тапсырма. АВС үшбұрышында бізде абыды 30 градусқа тең, абыды 45-ке тең, және ады, ады бізде DS қабырғасына тең екені берілген, және абы 4, түбірасты екі 2 екені берілген. Міне. Онда BS қабырғасының ұзындығын табуымыз керек яғни бұл есепті шығару үшін біз синустар теоремасын қолданамыз ол қалай синустар теоремасы синустар теоремасында егер біз мына бұрышты альфа деп алсақ және мына бұрыш бізде 180 минус альфа бұрышы болып есептелінеді енді бұл ә, енді келесі ады бұл дс ға тең болғандықтан бұларды а деген қабырға ретінде алайық сонымен бізде келесі қатынасты орнатсақ орнатып көрейік бірінші ә, абд үш үшбұрышына байланысты синустар теоремасын орнататын болсақ міне а бұрышын біз синус 45 беске бөлеміз себебі оның қарсы жатқан бұрышы 45 болса және төрт бірасты екіні біз бөлеміз синус альфаға дәл сол секілді екінші үшбұрышты қарастырамыз бұл жерде біз аны бөлеміз синус 30-ға. себебі а деген қабырғаға қарсы жатқан синус 30 градусы ал келесі x деген қабырғаға қарсы жатқан синус 180 минус альфаға тең енді біз ә, біздің тригонометрия тақырыпта өтетін боламыз синус альфа дегеніміз жалпы синус 180 минус альфа бұлар бір біріне тең болады енді бұларды бір біріне қатынас жасаймыз яғни да бір біріне бөлетін боламыз сол кезде а және а бір бірімен жойылып кетеді яғни қысқарады ә, синус альфа мен синус альфа бір бірімен жойылады енді синус отыз бұл жоғары қарай көтеріледі яғни ең жоғарғы бөлікке көтерілетін болады біздегі синус альфа так ә, так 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 болды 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 так ә, басқа түспен алып көрейік так сонымен синус альфа жоғары қарай көтеріледі мұнда және ә, бізде не пайда болады сонда синус 30 градус бөлінген синус 45 градус бұл бізде төрт ә, түбірасты екі бөлінген x қа тең себебі бұлар қысқарған кезде бізде бірде береді ғой синус альфа бұл бір бірге көбейтіледі мына x болса ол мына жерге көбейтіледі енді ары қарай жалғастыратын болсақ не жалғастырамыз пропорция жасаймыз яғни x көбейтілген синус 30 градус тең болады төрт түбір екі көбейтілген синус 45 градусқа және x көбейтілген екіден бір синус 30 дегенің мәні екіден бір төрт түбір екі синус 45 деген түбірасты екі бөлінген екі түбір асты екі мен екімен береді иә яғни түбір асты екіні түбір асты екіге көбейтсек түбір төрт ол бізге екіні береді бұл екі мына бөлімдегі екімен қысқарып кетеді сонда X дегеніміз X көбейтілген екіден бір төртке тең болса X дегеніміз бұл сегізге тең болады себебі екіден бірді төртке көбейтетін боламыз яғни екіні төртке көбейтетін боламыз және бізде сегіз деген жауапты береді яғни hmm. ә ә ә бұл жерден барлығын түсіндіре алдым деп ойлаймын синустар теоремасымен есеп аяқталды шықты келесі 14 төртінші тапсырма бұл теңдеуді шешу тапсырмасы яғни бұл тапсырмада қателеспеуіміз керек ең бастысы квадраттаймыз яғни он екі минус x бұл x квадратқа тең барлығын оң бөлікке лақтырамыз икс квадрат мынау бізде плюс x минус он екі тең болады плюс икстің қарама қарсы минус бір мынау бізде минус төрт пен үштің көбейтіндісі вет арқылы шығаратын болсақ сонда бұл есептің жауабы минус төрт пен үш бірақ э ә, түбір астынан тері сан шықпайтынын, минус -4 деген шешім болмайды. Неге дейтін болсақ, 12 азайтылған минус -4, яғни yani -4 санын орнына қоятын болсақ, бізге минус -4-ті береді. Яғни yani, түбір асты 16-дан минус -4 деген сан шықпағандықтан, біз минус -4 деген шешімді ала алмаймыз, сонда жауабы тек қана 3-ке 15-ншы тапсырма. Есептеңіз. Ә, бұл жерде бірінші бізге білу, ә, білу керек заттардың бірі Ә, бұл бізде ұм, түбірдің астында түбір орналасатын болса онда түбірлердің дәрежесі бір біріне көбейтіледі яғни N, M түбір асты а болып есептелінеді дәл осы қасиетті қолдана отырып біз мына жерде 5 пен бесті көбейтеміз сонда бізде логарифм 5 негізінде логарифм бес негізінде 25 бес түбір асты беске тең болады яғни мына екі түбірді бір түбір ретінде жазуға болады дәрежелерін көбейту арқылы енді мынаны бізде бестің көрінбейтін бір дәрежесі бар екенін білеміз и осы бір дәрежесі 25 бестің жоғары жағына өтеді сонда логарифм 5 негізінде логарифм 5 негізінде бестің 25 бестен бір бөлігі дәрежесі пайда болады яғни бұл қандай формула бұл бізде мына формула N, a ның m дәрежесі болатын болса M жоғарыға көтеріледі яғни M бөлінген м форматында жалғасады дегенді білдіреді енді ә, мынаны біз алға қарай түсірейік яғни бұл логарифмнің алдына түседі сонда бізде логарифм 5 негізінде ә, 1 бөлінген 25 бес көбейтілген логарифм беске тең ә, мына жерде бес мынау білесіздер бірге тең ал бір бөлінген 25 бес дегеніміз яғни мынаны жалғастырайық мұнда ә, логарифм 5 1 бөлінген 25 дегеніміз ол бізде ә, 1 бөлінген бестің минус екі дәрежесі жалпы бір бөлінген 25 бес дегеніміз бұл бір бөлінген бестің квадраты бестің квадраты дегеніміз бестің минус екі дәрежесі екенін білеміз ғой сондықтан мына жерге біз бестің минус екі дәрежесі деп жазуымызға болады бұл минус екі дәрежесі алдына түсет, сонда минус екі логарифм бесте бес шығады ал логарифм бесте бес бұл бізде бірге тең екенін білеміз сонда есептің шешімі минус екі көбейтілген бір деген шешімге тоқталады так так жалғастырамыз келесі біздегі 16-шы тапсырмаға тоқталайық бұл бізде өтте жеңіл тапсырмалардың бірі Ә, бұл жерде біз ә, егерде бөлшек рационал теңдеу келсе яғни бұл есептің аты бөлшек рационал теңдеу деп аталынады Егерде де осындай есеп келсе біз әрқайсысын нөлге теңестіреміз минус x қосылған 19 тоғызды нөлге теңестіреміз яғни x бізде 19 тоғызға тең болады дәл сол секілді минус сегіз x қосылған он үшті нөлге теңестіргенде минус сегіз икс тең минус он үшке тең болады минус пен минус бір қысқарып икс тең он деген форматта береді Ә, біздің X-тарымыз дайын осы X-тарды біз сан сәулесіне саламыз яғни ең бірінші 13 бөленген бөлінген 8 салынады екінші он тоғыз салынатын болады X-тің алдына қарайтын болсақ минус таңбасы тің алдына қарайтын болсақ минус таңбасы минус таңбаларды бір біріне бөлеміз сонда бізде плюс таңбасы оң жақтан бастап плюс таңбасы минус таңбасы плюс таңбасын қоямыз келесі біздің Ә, бөлшек ә, біздің теңдеуіміз ә, теңсіздігіміз нөлден кіші болғандықтан минус аралығын белгілейміз сондықтан бұл есептің шешімі бізде в варианты болады так келесі ә, есепті жалғастырайық он жетінші тапсырма өрнектің мәнін табыңыз деген есеп берілген бұл жерде 64 пен 16 дегеніміз он ә, алты ә, дегеніміз бұл қандай сандардың дәрежелері соны анықтауымыз керек жалпы ә, бізде ұм, жалпы бізде алпыс төрт дегеніміз бұл төрттің кубы төрттің кубы және бір бүтін алтыдан бес дегеніміз алтының он бір дәрежесі алтыдан он бір иә бір алтыға көбейтіліп бес қосылады дәл сол секілді ә, біз оны бөлеміз 4 төрттің квадраты көбейтілген төрттен жеті азайтылған тоғыз үш пен алты қысқарады яғни мұнда екі қалады яғни төрттің он бір бөлінген екі дәрежесі бөлінген төрттің жеті бөлінген екі дәрежесі азайтылған тоғыз 11-ді 2-ке бөлсек бізде 5 жарым, ә, бөлінген ә, 3 жарым, азайтылған 9, сонда бізде 4-тің квадраты, яғни неге 4-тің квадраты пайдалы кетті? Себебі 5 бүтін онан 5-тен 3 бүтін онан 5 бұлар бір-бірімен азайтылады. Неге азайтылады? Себебі әр бөлі таңбасы тұр. Бөлі таңбасы болса азайты болады. И азайтылған төз 4-тің квадраты 16 және одан 9 азайтамыз, сонда бізде 7 деген ә, мәні шығады екен. Келесі 18-ші тапсырмаға тоқталайық. 18-ші тапсырмада косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа тен косинус 2 альфа деген формула бар. Яғни бізде альфа боп тұрған бұл бізде пи бөлінген 8 болғандықтан, яғни косинус квадрат пи бөлу 8 синус кат пи бөлсе бонын есептің шешімі косинус 2 көбейтілген пи бөлінген 8 кетен. 2 мен 8 қысқарады, яны 4 бір қалады, ал косинус пи бөлу 4 дегеніміз ол косинус 45 градусқа қатен. Ал косинус 45 градус дегеніміз бұл түбірасты 2 бөлінген 2 кетен. Ә, бұл жердегі жауап бізде с варианты болады. Так, ары қарай жалғастырайық ә, келесі біздегі есеп бұл 19 тоғызыншы тапсырма бұл тапсырманы қазір шығару жолын қарастырып көреміз ә, ең бірінші біз фигура сызып алайық яғни бізге аппақ фигура керек болып тұр ә, шешімдерін жазуға және осыған қара пастаны алайық сонымен ең бірінші біздің жасауымыз керек ә, бұл ортақ бөлім беру 2x бөлінген x плюс екі қосылған 1 бөлінген x-2 қосылған x квадрат азайту 4 дегеніміз оқшылар ә, бұл қандай формула соған тоқталып өтейік яғни а квадрат минус b квадрат дегеніміз бұл а минус b а плюс b формуласы дәл сол секілді 4 x квадрат минус 4 дегеніміз ә, x минус 2 x плюс 2 ге тең тең 0 Осы жерден біз ортақ бөлім береміз. X минус 2-ден береміз. Мұнда X плюс 2-ден беретін боламыз. Мұнда біз 1-ден беретін боламыз. Сонда бізде 2X2 2X квадрат минус 2X пайда болды. Себебі 2X X көп етілді. 2X 2 көп етілді. А, 4 болады. А, дема, қатылес бар ажатыскен. Так, қосылған X плюс 2 минус 4. Ал бөліміне келетін болсақ. X минус 2 мен X плюс 2 тен 0 деген аламыз осы жерден екі x квадрат пен екі квадраттың өзі пайда болады минус төрт икс пен мына x қосылып бізде минус үш ті беретін болса екі мен төрт азайтылып минус екіні береді ал бөлімінде x минус екі x плюс екі тең деген береді енді а, екі жағын біз 0 нөлге теңестіреміз алымын бөлемін, сонда бөлемін нөлге тең емес деп аламыз көбінесе 2x квадрат минус 3x минус 2 на 0 ге не біз вет арқылы шығарамыз яғни 2 2 кеуі бетіледі x квадрат минус 3x минус 4 тең 0 минус 3-тің қарамағарыс 3 минус 4 дегеніз бұл 4 пен минус 1 бұны 2-ге бөлеміз себе біз 2-ге көбейттік. сонда x-тің шешімі 2 x-тің шешімі минус 2-ден 1 болды енді бөліміне тоқталайық бөлімінде x 2 x 2 бұл 0-ге тең емес болған яғни x минус екі нөлге тең бола алмайды x плюс екі нөлге тең болаалмайды яғни әрбір көбейткішті біз нөлге тең бола алмайды деп қарастырамыз сонда x екіге тең бола алмайды x минус екіге тең бола алмайды сол себептен бізде 2 деген жауап шыққандықтан бұл шешім ә, түбір шешімі бола алмайтынын көріп тұрмыз неге екен ә, себебі бұл ә, бөлімінде болса бөлімі нөл болып кетеді бұл шешім бола алмайды яғни X2 деген шешім жоқ Сондан бұл есептің шешімі тек қана минус 2-ден 1 деген жауапты белгілейтін боламыз жауабы ә, минус нөль бүтін яғни е варианты келесі қарастыратын есептеріміздің бірі бұл 20 20-шы тапсырма ә, теңсіздікті шешіңіз яғни бұл тапсырманы қарастыруымыз үшін бізге бір фигура керек Ә, жылдам түрде фигураны салып жүреміз. бізде аппақ фигура, фигура пайда бола қойды енді осы аппақ фигураға қызыл қара қызыл түспен есепті бастайтын боламыз сонымен бізге берілген тапсырмада ә, модуль x минус қосылған модуль x ә, плюс екі кіші екіден деген есеп келген яғни бұл есепті ұмыт қалған да болуымыз мүмкін сондықтан бұл есепті шығару барысын қарастырайық ең бірінші әрбір модульді нольге теңестіреміз сонда x бізде екіге тең x бізде минус екіге тең осыларды біз сан сәулесіне саламыз яғни минус екі мен екіні сан сәулесіне салатын боламыз салып болғаннан кейін барып ә, біз бірінші модуль x минус екіні одан кейін барып модуль x плюс екіні жазып алайық енді екіден үлкен санды алып қоямыз яғни ә, үшті қойсақ мұнда бізде үштен екіні азайтсақ бір бір дегеніміз оң сан дәл сол санды мұнда да қойсақ үшке екіні қоссақ ол да бізде оң сан екеуі де плюс минус 2 мен 0-дың арасында бір санды алысып қойсақ 0, 0-ден минус 2-ні азайтсақ минус, 0-ге 2-ні алысақ білес. Минус 2-ден кіші бір санды алып көретін болсақ, бізде екі жағдайында да минус болады. Ең бірінші 2-ні минус жағдаймен алып көрек, яны біздің жауабымыз минус 2-ден кіші болып керек, ә, минус 2-ден кіші болып керек, ал біздің жауамыз қалай болады екен яғни минус екіден кіші болу керек жауапты анықтау үшін біз бірінші модульдерді минус таңбасымен ашамыз яғни бірінші берілген модульдің өзін жазып аламыз жазып алып болғаннан кейін таңбаларын қоямыз яғни минус минус таңбасын қоямыз минус таңбасы алдына түседі минус таңбасы алдына түседі яғни минус x плюс екі деп бірден аша салдым мына жерден мына жерден минус жақша айналады x плюс 2 кіші 2-ден минус x плюс 2 минус x минус 2 кіші 2-ден плюс 2 мен минус 2 бірін бірін жоят минус 2x 2-ден кіші минус 1-ге көбейтеміз x кіші 2x ә, артық 2-ден x артық 1-ден біздің жауабымыз бойынша бұл минус 2-ден артық болу керек еді иә минус екіден артық болу керек еді бірақ біздің жауабымыз бірден плюс шексіздік болды яғни бұлар бір бірімен қиылыспағандықтан біз бұл шешімді алмаймыз ендігісі біз мин... екіншісімен ашамыз яғни біздің жауабымыз минус екі мен екінің арасы болу керек мына екінші аралықты көріп тұрмыз енді бұл жерде бірінші модуль минуспен екінші модуль плюспен ашылады Ә, модуль x минус екі қосылған модуль x плюс екі кіші екіден біріншісін біз минуспен екіншісін плюспен ашатын боламыз минусты алдына түсіреміз плюсты алдына түсіреміз. және минус модуль x минус плюс модуль x плюс екі кіші екіден ә, минус x плюс екі плюс x плюс екі кіші екіден минус x пен плюс x бірін бірін жойды екіге екіні қоссақ 4 төрт екіден кіші бола алмайды бұл жердегі шешімді толық қарастырмайтын боламыз енді біздің келесі аралығымыз бұл плюс плюс аралығы сол плюс плюс аралығымен қарастырып көрейік модуль x минус екі қосылған модуль x плюс екі кіші екіден екеуін де біз плюс плюспен ашамыз алдына қарай түсіреміз Ә, плюс x минус 2 қосылған плюс x плюс 2 күші 2-ден, x минус 2 қосылған x плюс 2 күші 2-ден, минус 2 мен плюс 2 бірін бірін жойад, 2x күші 2-ден, 2x күші 1-ден. Ал біздің жауабымыз ол 2-ден үлкен болу керек, ал біздің шешіміз 1-ден күші болды. Яғни, бұл жауаптан қиылспайд, сонтан бұл теңістіктің шешімі жоқ дегенді білдіреді. Ондай шешім барма көрек. Яғни, жауабы шешімі жоқ деген мағынада екен. Ә, келесі оқша, бізге контекст есеп ә, есепте асқар диаметрі 10 сантиметрге тең ә, қолшамның жарығын 30 сантиметр қашытаға қабырғаға түсірді ә, жарықтың шашыраңқы бөлігі қиық конус ал түзу бөлігі циллнтардес қолшам қабырғадан әрбір 10 сантиметр алыстаған сайын ә, шашыраңқы бөлігінің диаметрі 6 сантиметрге ұзарады дейді сонымен Ә, біз білеміз, ә, түсінгеніміз бойынша, ә, түсінгеніңіз бойынша бізде қолшаң мен қабырғаның арасы 30 сантиметр болғандықтан, ол 18 сантиметрге ұзарып тұр. А, ә, алыстаған сайын шашыранған бөлігінің диаметрі 6 сантиметр, яғни yani 18 сантиметрге ұзарған болса, ә, басында оның, э, ә, диаметрі 10 болды. Әр 10 см сайын алты диаметрі 6 см-ге ұлғайды дейді. Сонда, ә, қазір арасы 30 см болған кезде диаметр не ә, 18-ге қосамыз, сонда бұл қазір диаметрі 28 болып тұр. 28-ді 2 білсек, яны яғни мұның бүрі 14-ке Дұрыс па? ә, мынау бізде 5 қой диаметрі 10 болса так ә, тексеріп көрейік да yeah, дұрыс енді бізге бірінші сұрақ цилиндр тәріздес бөлігінің бүйірі бетін аудан тап цилиндр дегеніміз ол бізде міні О, оның радиусын 5-ке тең екенін білеміз ә, мынау 30-ға тең Жалпы бейір бетін ауданын тау үшін цилиндердің біз 2 πrh формуласын қолданамыз. S бейір бетін ауданы 2 π радиус 5 кеттен және 30 сантиметр кеттен. Сонда бейір бетін ауданы көп етеміз 10 300P сантиметр квадратқа тем болады. Ә, енді келесі есекке көшек келесі есеп бұл келесі бетте орналасқан қиық конус тәріздес бөлігінің аудан үлкен бөлігінің табан аудан ә, табуымызды сұрап жатыр ә, бұл жерде енді қарайтын болсақ ә, бізде жаайды радиусы 14 болды ғой ә, сонда 14 болса бізде 2 пи р формуласын қолданамыз 2 пи радиусы 14-ті қойып жіберсек сонда 28 сегіз тең жауабы с болады келесі қабырғадағы сақина тәріздес фигураның ауданын тап ә, біз білеміз мына жердең беске тең және үлкен шеңбердің радиусы 14 төртке тең ә, енді ә, сақинаның ауданын табу үшін біз былай жасаймыз ә, үлкен шеңбердің ауданынан кіші шеңбердің ауданын азайтатын боламыз үлкен шеңбердің ауданы бұл пи ә, квадрат арқылы формуласы арқылы табылады ә, р дегеніміз бұл он төрт он квадраты ә, 196 тоқсан алты пи содан алып тастаймыз ә, келесі кішкентайдың ауданы 25 бес пиді сонда бұл есептің шешімі жүз жетпіс пи болады яғни ә, в жауабы ә, келесі 24 ші контексттік ә, есеп есебімізде қиық конустың бүйір бетінің ауданын тапсыра сұрайып жатыр яғни бүйір бетінің ауданының формуласы пи R плюс R L деген формуланы қолданады екеміз. сонымен бізде жалпы қандай ос конс, конус бар соны бір қарап өтейік мына жер бізде беске тең мына жер бізде он төртке тең екенін білеміз және мынау отызға тең екенін білеміз сонымен мына жерден бес түсіретін болсам мұнда менде тоғыз қалады 30-дің квадратымен 9-дің квадратының көбейтетін осақ. 30-дің квадраты 900, оған 81, 981. Ә, Түбірасты, 981 бұл бізде L. L дегеніміз бұл қи ғашы, бүйір беті. 981 деген бұл қазір қандай саңа бөлінеді, соған тоқталып көрек. Ә, 981-ді үшке бөліге болам екен, болады екен. Ә, тағы да үшке бөлуге ма екен болады екен яғни тоғыз жүз дегеніміз бұл тоғыз көбейтілген жүз тоғызға тең екен немесе үш түбірасты 109. жүз ә, тоғыз енді радиустарына келетін болсақ біріншісінің ә, радиусы яғни кішкентай радиус беске ә, тең үлкен радиус он төртке тең және ә, алдында пи бар иә формула бойынша салып жатырмын және л бізде үш түбірасты 109-ға тоғызға тең беске он төрті қосамыз он тоғыз он тоғызды үшке көбейтсек елу жеті пи бұл болмайды әрине жауабы а варианты болады сондықтан а вариантын белгілейміз қуыс фигура тәріздес бөлігінің көлемін табыңыз деген бұның көлемін табу үшін біз бірінші не табуымыз керек қиық қонустың көлемін табуымыз керек цилиндрдің көлемін алып керек жалпы структурасы солай Ә, конустың ә, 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 көлемін табу үшін біз келес Яңи, келесі форманы қолданамыз яғни үштен бір пи с қосылған с қосылған с бір қосу с екі келесі түбір асты с бір с екі и H формуласын қолданатын боламыз ә, кеттік осы форманы мен қайтадан жазайын тең үштен бір P Одан P керек емес ау ә, үштен бір S1 қосылған S2 қосылған түбірасты S1 S2 екі бейтілген H формуласын қолдан көрек Сонымен S1 деген әміз бұл қиық қоныстың табанының ауданы деп алайық Яғни 25 P қосылған Нау бізде 196 P ал мынау s1 s2 түбір болса 25p көбейтілген 196p ой түбір 5 көбейтілген 14p шығат ә, сонда бұл 70p болды так бұлардың барлығын үштен бірге бөліп биіктік бізде 30а көбейтеміз сонда бізде 10 так сонымен 25 ке ә, 25 ке 70 қосамыз 95 95 ті қосатын болсақ бір пи дің пи қосылады бір одан кейін барып мұнда 18, 19, он тоғыз бір ойда болды иә екі жүз оекі жүз тоқсан бір екі жүз тоқсан бір пи и оны 1-ға көбей, 1-ға көбейтеміз. пи болды. Енді осыдан бастаймыз, э ә, цилиндрдің несін? э ә, көлемін. Э ә, цилиндрдің көлемі бізде 300 пи болды. 300 пи болды цилиндрдің көлемі. Помните, мы жер бізде 5, мы жер бізде 30 еді ғой. Бұның көлемі э ә, пир квадрат h формуласы арқылы шықты, яғни π радиус бізде 25 h дегеніміз 30-ға тен. Сонда Так, а, дұрыс келе жатырмыз. 300π дазайтпаймыз, нәрізде қате болады ол жиырма бесті отызға көбейтеміз жеті жүз елу пиді азайтамыз пи қалады 0 қалады алты қалады мынау 28... жиырма сегіз екі жауабы е болады екен ғой екі мың бір жүз тең болады екен так сондай бізде контекст есептер болды шамалы ойланып қалдық келесі 26-та функцияның анықталу облысына тиісті сандарды көрсетіңіз бұл жерде жалпы ар синустың анықталу облысына келетін болсақ бұл минус бір мен бірдің арасындағы сандар яғни ар синусін санда екіні екі жаққа жібереміз сонда бізде минус үш болады иә минус бір минус екі мында үш мұнда мында бірден екіні азайтамыз минус бір и барлығын x 3 үшке бөліп жібереміз сонда минус x, мында бір мында минус үштен бір болады ә, осы аралыққа кіретін сандар ол бізде минус бір ә, кіреді ә, минус бестен екі кіреді ә, минус екіден бір кіреді ә, қалғандары өкінішке орай кірмейді жалпы а ц ж жауаптары келесі 27 функцияның туындысы қандай нүктеде жетіге тең болады дейді ә, бірінші әрине туындаймыз туындаған кезде біз әрқайсын жеке жеке жазып аламыз 5x квадрат бөлінген x квадрат x квадратты бір бірінен қысқарады мынау қысқарады сонда бір бөлінген x қосылған 5. енді бұны туындылаймыз туындылаған кезде минус бір бөлінген x квадрат болады ал санның туындысы 0, осыны жекге теңестіреміз және бұл жерден қарастыратынымыз жетінің астынан көрінбейтін бір пропорция жассақ жеті x квадрат минус бірге тең болады x квадрат минус бір бөлінген жеті ал бұл ешқандай себебі ешқандай жағдайда туындысы жетіге тең болмайды себебі x квадрат минус жетіден бірге тең емес келесі 28 график бойынша функцияны табыңыз Ә, бұл жерде ә, қарастырайық ә, сонымен ә, бұның жалпы тербелісін анықтауымыз керек ол бізден бірден бастап до ә, бармаған иә бір жалпы тер, тербелісін анықтаймыз яғни периодын анықтауымыз керек мына нүктеден басталды дәл осы жер мына жерден аяқталды бұның тербелісі үш пи бөлу төрттен азайтамыз минус пи бөлінген төртті яғни 3π бөлінген 4 қосылған π бөлінген 4 яғни π ге тең π ә, ге тең болды бұл π ге тең дегеніміз синус үм, синус x так x бөлінген 2-ні білдіреді 2x-ті так периоды π болды периоды π дегеніміз бұл 2x-ті білдіреді 2x-ті білдіреді енді ә, келесі ә, x тің орнына пи бөлу төртті қойған кезде болу керек ә, бірақ бізде нөл болған болып тұрған жоқ сондықтан бұл бізде ә, сондықтан бұл бізде пи бөлінген екі азайтылған екі x болады сол кезде ұм, бізде дұрыс жауап шығып шығады екен Ә, сонда жауабы бізде ә, с жауап болады қаншалықты түсіндіре алдым білмеймін мұны біз тақырыпты енді өтетін боламыз. Ә. Так, келесі 29 тоғызыншы тапсырма келесі бізде 12 екінші тапсырма ә, бұл тапсырмада бізде x пен игректі табуымыз керек ә, бұл жерде ә, x минус үшті екіге теңестіреміз минус алтыны y плюс бірге теңестіреміз x беске тең ал y бұл ә, минус алты минус бір яғни минус жетіге тең сонда жауаптары д және е e болады ары қарай жалғастырайық ә, бізде 13 үшінші есепке келген болатынбыз жиырма тоғызыншы есепке келдік так ә, теңдеуді шешіңіз деген бізге келесі есебіміз бар ә, бұл есепте біз синус 2x-ті ашамыз ә, бұл бізде екі синус икс косинус ик қосылған түбір асты үш синус x тең ноль синус иксті сыртқа екі қосылған түбір асты 0 әр нөль 0 нөлге теңестіреміз сонда x-тен пика ә, және 2 косинус x-тен минус түбір асты үш косинус x-тен минус түбір асты үш бөлінген 2. x-тен плюс минус 2 пи бөлінген 3 е ә, 5 пи бөлінген алты қосылған екі пи м болады ә, ә, және варианттары келесі ә, жұп функция жұп функцияларды табыңыз есеп келген екен жұ функцияны анықтау үшін x-тің орнына минус икспен алмастыруымыз керек ә, біріншісінде мұнда ә, плюс шығады мында минус яғни мынау бізде тақ функция мұнда минус яғниплюс минус, плюс кетеді да яғни бұл жұп функция ә, мынау минус мынадан плюс шығады сондықтан бұл бізде тақ функция надан плюс мынадан минус шығады бұл да тақ функция мұна бізде тақ функция мұндан плюс мұнда минус шығады мұнда плюс мында минус, минус шығады бұл да тақ функция мынауда плюс мұнда минус шығады тағы функция мынау бізде плюс мұнада плюс шығады жп функция жауабы аш болады <coughs> <coughs> так келесі ә, 32 ші тапсырма ә, бізге ә, абс үшбұрышында берілген а е е тең ә, б тең болса онда бс үшін үш дұрыс тұжырымдарды табыңыз деген ә, мына жерден біз нүктесін x, y деп алайық ә, сонда бізде минус екі дәл ортасында орналасса так да, қандай санды үшке қосып оны екіге бөлсек минус екіге тең болады ә, бұл бізде минус жеті болады себебі минус жетіге үшті қоссақ минус төрт оны екіге бөлсек минус бес дәл сол секілді мына ә, бес болу үшін бұны екіге көбейтейік он он болу үшін бізде мынау 6-ға тең болу керек. Minus -7 те 6. В нүктесі -7 те 6. Ә, ал С нүктесіне келетін болсақ, бұл да дәл сол секілді. Мынан 2-ге көбейтеміз, 2-ге көбейтеміз. Сонда 6 мынау бізде 12-ге тең болу керек. 12 болу үшін мынау 8, 6 болу үшін мынау 3-те 8 болу керек. Яғни С. Ә, енді келесі. Так, АЕ 5 дейді аенің ұзындығы бес екенін табу үшін біз үштен ә, мына ә, үштен ә, координатасын азайтамыз яғни yani үштен минус жетіні азайтсақ он төрттен ә, алтыны азайтсақ ә, минус екі квадраттаймыз сонда hmm. бұл болмайды еф бес дейді еф бес ә, тексеріп көрейік үш жоқ күймейді а үшке тең Так, F келесі A болмады. F A F Ол точно болмайды. B 12. Так, B 12 ме ә, 10. Так, ол да болмайды. Так, ауданы 4-ті бірасты 2, оған кірспе қойыш, ұзақ бұл Так, 33-ші тапсырма шенбердің центрін табуымыз керек. АО -ке төрткетін. Енді бұл жерде мұна бізде 90 градус болады. Мұна бізде 4, мұна бізде 4. Бізге не тау керек? Шенбердің ауданы 36-ға тен дейді. Шенбердің ауданы 36-ға тен емес біріншіден. А 90 дұрыс боялмаған бөліктің ауданы 24 так әм... так жасайық ә... квадратқа салайық бірінші ауданы тауып алайық шеңбердің ді 3 радиусты 4 4-тің квадраты 16 көбейтеміз 48 ә... 48 енді енді бізде боялған бөліктің ауданы ө, бұл Шембердің шеңбердің ауданының төрттен бірі ғой 90 градус деген төрттен бірі яғни он алып тұр боялмаған бөлектің ауданы 24 деген қате боялған бөлектің ауданы 18 сегіз дегенде қате боялған бөлектің ауданы 12 деген дұрыс Шембердің ауданы 16 деген қате боялмаған бөлектің ауданы 48 деген қате а 90 градус деген дұрыс болып келеді екен келесі ә, F вобщем берілген жанамаға тиісті нүктелерді көрсетіңіз ә, кеттік бірінші бұны ә, туындаймыз ә, Туындайсақ, бір бөлінген косинус квадрат пи бөлінген 4 минус үш икс және минус үшке тең болады ә, енді нольді қойып шығатын болсақ ә, косинус пи 4-ті біраз екі бөлу екі оның квадраты екіден бір 3, сонда бізде минус 6 болады. Минус 6 дегеніміз ә, дейісті түніктелер. Түніктес құрепті. Минус 6-ға болды. Келесі 35-інші есеп теңсіздігң бұрыштарды тап жалпы түбірасты үш бөлінген үш катангенс дегеніміз бұл бізде мына сызық ә, түбірасты үш бөлінген үш және түбірасты үш дегендер осы ә, бұлар қандай градуста отыз ә, бен алпыстың градустарының арасы ғой отыз бен алпыстың градусына кірмейді және ә, ә, ана алпысқа жүз сексенді қоссақ екі жүз қырық пен екі жүз онның градустарының арасы мынау екі жүз он болмайды елу мына болады елу градус мынау бізде болмайды болмайды қырық бес градус болады болмайды болмайды так сонымен ә, шештік деп ойлаймын егер ә, егерде біз өткен беген тақырыптарды пассивно түсірдім өткен тақырыптарды жақсы түсіндірдім деп ойлаймын сұрақтар болса сұрайсыздар ғой сау болыңыздар